Алматыда Қазақ телевизиясының ардагері журналист Өмір Серік Жұманның "Ел деп соқты жүрегім" атты кітабының тұсаукесері өтті. 1980 жылдан бастап өмірінің соңына дейін Қазақ телевизиясында адал еңбек еткен журналистің Қазақ телеөнеріндегі орны ерекше. Қызықты деректерге толы хабарлар ұсынып қана қоймай, ел тарихына қатысты зерттеулер жасаған, тарихи сәттерді таспалап, ел назарына ұсынған да сол кісі. Өмір Серік Кәрібайұлын көпшілік журналист ретінде жақсы танығанмен, әңгіме жазатын жазушылығын біле бермейді. Иә, жарық көрген жаңа кітаптың алғашқы бөлімінде журналистің қаламынан шыққан әңгімелері жинақталған. Сондай-ақ кітап ұлттық кітапхана қоры мен еліміздегі бірқатар жоғары оқу орындарында табысталды. Жинақты баспаға ұсынған жазушының жары, білім беру ісінің үздігі Нұргүл Қалиева. Ол теле репортажының шебері болды. Оның себебі бұл анау жоғарыда отырған адамдармен, президентпен дүниежүзінің барлығын аралады. Жер шарының бергі бетінде, арғы бетінде аралады. Сол жерлерде бұл тікелей репортаждар жүргізді. Қазақ теле журналистикасындағы теле репортаждың шебері деп айта аламын мен. Осыны қалыптастырды. Эфирде өзін қалай ұстау керек, қай жерде қалай, қандай жағдайда қандай репортаж жүргізу, тақырыпты қалай ашу керек, оның бәрін Өмір Серік жақсы